Қайырлы күн достар, сіздермен Аяжан. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте жұмсақ булочки пісіретін боламыз. Рецепті соңына дейін қарап, маңызды жерлерін жібермей алмаңыздар. Алдымен опора дайындаймыз. Жылы сүтімізді, жылы суымызды құйып, ванильді сахар және де қант саламыз. Мен 3 ас қасық салдым. Тәттірек қаласаңыздар, тағы қоссаңыздар болады. Және де құрғақ ашытқымызды салып, венчиктің көмегімен араластырып, бетін жауып, 20 минутқа қойып қоятын боламыз. Мінеки опорамыз дайын болды. 20 минут уақыт өтті. Енді сұйық майымызды, тұзымызды, алдын ала бөлме температурасындағы жұмыртқамызды және де електен өткізілген ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Жұмсақ қамыр болып шығады. Сәл қолымызға жабысуы мүмкін. Еш нәрсе қылмайды. Жұмсақ консистенциядағы қамыр илейтін боламыз. Рецепт ұнаған жағдайда каналға тіркеліп, лайк баса кетіңіздер. Алдағы уақытта жеңіл, оңай рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Қамырымызды ашытуға қамырымыз 40 минут 1 сағатта ашыды. Міне осындай жұмсақ қамыр, қолға жабыспайтын қамыр пайда болды. Енді барлығын біркелкі бірдей етіп бөліктерге бөлетін боламыз. Мінеки осылайша бөліктерге бөлдік. Енді формаға келтіреміз. Әртүрлі формаға келтірсеңіздер болады. Мен осылайша ұзыннан дөңгелетіп формаға келтірдім. Барлығын формаға келтірдік. Енді бетін жауып, көтерілуге 30-40 минутқа қойып қоятын боламыз. Сонда қамырымыз жақсы көтеріліп, әдемі пісетін болады. Отыз минут уақытымыз өтті. Енді булочкаларымызға жұмыртқаның сарысын жағып, духовкамызды 180 градуста қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минутта пісіріп алатын боламыз. Мінеки тәтті булочкаларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, дәмді шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын баршаңызға.